Кәсіби қалта ұрысының хаты. Бірде, деді Чарли Чаплин, мен Нью-Йорк метросында келе жатқанмын. Үйге келгенде қалтамнан алтын сағат тауып алдым. Менің ақылым олардың маған қалай жеткенін біле алмады. Оларды полицияға апаруды шешті. Келесі күні олар хат әкелді. Құрметті Чаплин мырза, сізге кәсіби қалта ұрысы хат жазып отыр. Кеше метрода бір джентльменнің алтын сағатын ұрлап едім. Бірақ сізді көргенде сыйлық жасауды ұйғарып, қалтаңызға тастап кеттім. Бір жыл өтті. Полиция ұрыны да таппай, сағаттың иесін де таппай, сағатты маған қайтарып жіберді. Бұл туралы газеттер жазды. Біраз уақыттан кейін маған екінші хат келді. Құрметті Чаплин мырза, бір жыл бұрын мен метрода келе жатыр едім. Сағатымды ұрлап кетті. Бейтаныс қалта ұрысының сізге бергенін газеттерден оқыдым. Менің сағатым сізде қалсын, Чаплин мырза. Ал мен сіздің ерекше дарындылығыңызды құрметтеймін. Сондықтан сізге алтын шынжыр жіберемін. Facebook желісінен алынды. Оқыған Гүлбибі Әбусайылқызы.